Тараз толосо әлде әулета. Көпестер қаласа, ғұндар салған қала, атлас шайқасы. Біз осы елдегі ең ежелгі қала туралы бәрін білетін дейміз. Бірақ расымен солай ма? 2000 жыл артқа жылжып көрейік. Тараз хронологиялық куәгер. Негізін ғұндар қалады, яғни Шуже немесе Шанью. Бұл Қытай жылнамасында көрсетілген. Қаланы салу үшін күні-түні 500 адам жұмыс істеген. Бұған 2 жылдай уақыт кетті. Бұл цитатаны біз ханнама жылнамасынан келтіреміз. Көне қала атауы сан мәрте өзгерді. Біздің заманымызға дейін 1-ші ғасырда қытайлар Далосы, Даласы, Талас деп атаған. Ал парсылар Талас, Тарас, Банки, Янги немесе Янки деп жазбасында көрсеткен. Профессор Жанғара Дәдебаев былай дейді. Тараздың солтүстік батысында бөрі қазған мен тәңірі қазған үңгір бар. Бұл тас дәуіріндегі алғашқы мекендердің бірі. Ежелгі қаланың мәдени тұрмысы жайлы Земарх сипаттап берген. Ол әйгілі византиялық елші. Мұнымен бітпейді. 62 жыл бері жақындайық. Дәл осы жылы Таразға Сюань Сян табан тірейді. Ол Қытай саяхатшысы. Тараздың аумағы 8-9 ли. Бұл қалада көптеген елдердің саудагерлері аялдап, әртүрлі заттарды әкеліп сатқан деген. Тараз 6-9 ғасырларда қарлық қағанатына қараған. 9 ғасырдың соңында самониттер әулетіне өтті. Қаланы Исмаил Ахмет жаулап алады. 10 мен 11-ші ғасырда тұтас қала қарахандықтар мемлекетіне айналды. Нақтысы астанасы болды. Қала тұрмысын суреттеп көрейік. Тараз үлкен қала, бақтары көп, халқы тығыз, 4 қақпа бар және Рабат орналасқан. Қалаға қарасы 200 қалашық пен қыстақ бар. Базары қыз-қыз қайнаған. Мешіт, медресе, шеберхана мен дүңгіршік көп. Ал Махмуд Қашқари түркілердің әлемдік картасын енгізгенде Таразға көп екпін берген. Талас Тараз атауымен белгілі. Олар екеу, оның бірі Ұлық Талас, яғни үлкен. Екіншісі ислам шекарасында Куми Талас. 11-ші ғасырда Таразда мекен еткен халық түрік пен соғды тілінде сөйлескен. Бұл кезеңде қалада ақша сарай жұмыс істеген. Қала қос бөліктен тұрған және саяси стратегиялық шаһар атанған. Мұны да Қашқари келтіреді. Қаланың гүлденген кезі 11-13 ғасырлар. Шығарды қарахан әулеті билет. Дін келді, елде ислам әлемі орнады. Айтпақшы, керуен сарайлардың көптеп салынған сәті. Мәселен, біз білетін қазіргі төрткүл осы уақытқа тиесілі. Өркендеудің соңы тоқырауға да соқтырады. Ең әйгілі жаулап алушы Шыңғыс хан ұлы да бұл қаланы талан-таражға салды. 1125 жылы қара қытайлар басып алады. Артынан Темучин билет. Бұл 1220 жыл еді. Уақыт зырғып жатты. Шағар Шағатай ұлысына өтіп, Янги Тараз деп өзгерді. Қазіргі Дәуітбек кезінесі сол уақыттан қалған. Халық жайма шуақ күнге қайта өтті. Жібек құртын өсірді, шарап өндірді. Қала қайта дамып, түрлі шапқыншылықтан бірнеше рет отқа оранды. Дешті Қыпшақ таласын мекендеген ру тайпа бірігіп, оңтүстіктегі маңызды шаһарлар үшін жаңа жорықтар пайда болды. Бұл Қазақ хандығының құрылуы еді. Тараз хандық құрамына еніп, әулие ата атанды. 2-3 ғасыр бейбіт күндер орнады. Бірақ 18-ші ғасыр, 50-ші жылдар қала жоңғарлардың билігіне өтті. Жоңғар Қытайдан жеңілген соң қала қоқандарға өтті, бірақ олар қаланы қиратпады. Жаңа бекіністер салды. ...1893-1894 жылдары шығыстанушы Бартольд орта ғасырлық Тараз орны әулиеата қаласының орны деп тұжырым келтіреді. 1927 жылы масон Тараз қаласына археологиялық қазба жұмыстары жүргізеді. Кейін 1936-39 және 1979 жылдары Бернштам бастаған археологиялық топ жүргізеді. Тараз моншасы осы кезде табылған еді.
түрге шыққан деген жазуы мен дөңгелек таңбасы бар қола монеталар және Шахристан бөлігінен 172-241 жылдарға жататын Кушан монетасы табылған. Керуен сарай, су құбырларының жолы, көне мұншалардың құрылысы сынды жәдігерлердің арқасында Тараз қаласының қалыптасу, даму тарихының кезеңдерін анықтайтын құнды деректерге қол жеткізді. Қазақ даласын репрессия жайлап жатқанда қала Мезоян деген атаумен әйгілі болды. Сосын 1937 жылы Жамбыл деп өзгерді. Бұл атау егемендік алып араға 6 жылдан соң қайтадан Тараз деп өзгереді. Сөйтіп 2000 жылдан соң әу бастағы атауына қайта оралды. Біз қала туралы қысқа нұсқа айттық. Өйткені тарих Астанасы құпиясын тек 10-20% ғана ашқан. Бір сөзбен қайырсақ, Тараз күрделі зерттеуді талап ететін тым алып қала.